Сондай облыстағы автомобиль жолдарын жақсартуға бюджеттен 37 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Бұған жалпы ұзындығы 1100 шақырым жол мен көше жөнделеді. Ал Сапаға ауданы әкімдері жауапты. Осы және өзге де мәселе аппарат жиынында айтылды. Түркістан облысында жыл соңына дейін 546 шақырым болатын 149 нысан пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Қазір 368 шақырымды құрайтын 34 облыстық маңызы бар жолдарда құрылыс жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 4 көпір, 4 құбыр пайдалануға берілмек, 3 нысан, 10 шақырым жол, 1 көпір, 1 жарықтандыру ісі іске қосылған. Қаржын табыңыздар, жергілікті бюджеттің нелерін доходын көтеріңіздер. Әрбір аудан қала әкімі сонымен жұмыс істеу керек. Сонымен осындай шешілмей отырған мәселелерді шешеміз. Араласу керек, жұмыс істеу керек. Аудан әкімдігімен бірге басқармалар да бірге жауап береді. Ауыл шаруашылық болса ауыл шаруашылық, жол болса жол, кәсіпкерлік болса кәсіпкерлік, бәрі бірге жұмыс істеу керек. Бөлінбеу керек. Аудандық маңызы бар жолдарды ретке келтіру жұмыстары жоспарға сай жүргізілуде. Осы жылы 19 нысан немесе 98 шақырым жол күрделі және орташа жөндеу жұмыстарымен қамтуға қаржы қаралған. Елді мекен көшелерінің сапасы да назардан тыс қалмайды. Биыл ауыл аймақтарда 191 жобаны жүзеге асыру жоспарланған. 630 шақырымды жолға жөндеу жұмыстары жоспарланып, жыл соңына дейін 331 шақырымдық 122 нысан пайдалануға тапсырылады. Индикатор бекітілген болатын республикалық, бүгінгі таңда бізде жылдың қорытындысымен 94%-ға жету жоспарымыз да бар. Бірақ жетпей қалу қауіпіміз бар, себебі жақында қаражаттың бөлінбегеніне байланысты жыл қорытындысымен 93-7-ге жетеді деп жоспарымыз. Мына облыстар өңірлер бойынша рейтингіміз бүгінгі таңда 6-шы орындамыз 93%-да. Түркістан облысы бойынша автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 17702 шақырымды құрайды, оның ішінде республикалық маңызы бар 723 шақырым. Елді мекендердегі жөндеуді қажет ететін көшелердің жалпы ұзындығы 3380 шақырымды құрап отыр. Перизат Биназарқызы, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.